Әлемдік нарықтағы қиындықтарға байланысты отандық экономиканы дамыту амалдарын қайта қараған жөн. Елбасы индустрияландыру мәселелеріне арналған жиынға қатысып осылай деді. Индустрияландыру алғашқы кезең аяқталған айтқан президент енді бағдарламаның қайта қаралып келесі 5 жылдықтың инновацияға орайластырылатынын тілге тиек етті. Сондай-ақ Ресей мен батыс елдерінің арасындағы текетіреске байланысты дағдарысты жағдайында Қазақстан сақтық шараларына көшкені айтылды. Соның ішінде жұмыс орындарын құруға қомақты мемлекеттік қаражат салу елдің экономикасына демеу беріп, шағын және орта бизнестің әрі қарай дамуына септігін тигізетінін айтты. Салыстырмалы түрде халқының саны аз Қазақстан үшін экономикаға бір мезгілде 20 миллиардтан астам доллар салу айтарлықтай нәтиже беру тиіс, деді Қазақстан президенті. Если вы знакомы с моим последним посланием, лучшие места. Мы завершили переговоры с Европейским Союзом о углубленном партнерстве и сотрудничестве. Это очень важно. Мы находимся на последней стадии вступления Казахстана в Всемирную торговую организацию. Начнет работать экономический союз России, Беларусь, Казахстан со следующего года. Значит, наша цель – чисто экономический, прагматический подход, потому что Россия – наш главный партнер, с которым мы имеем 7500 километров границ. И государство, находящееся внутри континента, не имеющее выхода к морям. Поэтому такой таможенный союз с Россией, когда убираются таможенные барьеры, наши грузы спокойно выходят на внешние рынки, нам было очень важно –